Отбасы сыйластық, жарастық орнаған орта кішкентай отан. Отбасын шағын мемлекет демекші айрандай ұйыған тату тәтті бірлікте өмір сүріп жүрген Кентау қаласындағы Жұмашевтер отбасын бүгінде көпшілік өте жақсы таниды. Шағында сүйікті қаламыз Кентаудың беделді азаматтарының бірі Ысқақ Тұрғанбайұлы көптеген жылдар бойы медицина саласында еңбек еткен. Алматыға медицина институтқа түсіп, оны 1965 жылы бітіріп, жолдамамен осы Кентауға келдім. 1966 жылы осы Кентауда не болатын? Ленгірдің медучилищесінің филиалы болатын. Со филиалы осы жерде еді, сонда мұғалім болдым бір жағы. Бір жағы қызмет істеп жүріп, бір жағы мұғалім болдым да. Сол жерде Гүлжахан Керімбайқызы Айгүбекова менен сабақ беремін ғой мұғаліммен. Танысып, сабақ үстінде жүріп, ол кісі сол кезде 19-да болатын. Содан үйлендім. Бұл Алтын жүрек номинациясын иеленген Алтын шаңырақ қоғамдағы ең өзекті мәселеге қырын қарамай, тастанды сәбилерді бауырына басқан үлгілі отбасы деп біледі. Әрекетіміздің арқасында болу керек. Алматыға шақырып, Алтын жүрек номинациясына ие болдым. Одан кейін бірнеше газеттерге, бірнеше журналдарға шығып жаттық. Бекжігіт Сердәлі деген азамат, журналист біз туралы «Шаттық ұялаған шаңырақ» деген кітап шығарды. Енді одан кейін соның бәрін естіп жүрген болу керек. Айты оңай деген передашқа хабарға шақырып, екі мәрте сөйлерде бірінде хабарға қатыстым, екіншісінде соның жаңағы көрермен ретінде жетім балаларға деген көмектің бірінші шаңырағын есігін ашқан мен болдым, шымылдығын ашқан. Сондықтан қазір енді көбейіп кетті ғой ондайлар, сол бізден кейін көбейді. 2006 жылы неден Астанадан хабар келді, сіз осындай бөбек, Сәлем бөбек деген кітап журналдың несі болдыңыз, кейіпкері болдыңыз деп. Сөйтіп сол жақтан арнайы бір екі қыз келіп маған жаңа журнал табыс етті, мына жақта тұр, жаңа түсірген шығарсыздар. Сара Алпыс қызының қолы менен. Ел егемендігін алған алғашқы жылдары бұл отбасы көкек аналардың көшеге тастап кеткен тастанды сәбилерін құшақтарына алды. Арнұр атты балалар үйін ашып, онда 13 тастанды сәбиді тәрбиеледі. Олардың басым бөлігі жергіктегі сәбилер болатын. Әке-шешесінің қолға алған игілікті ісін ұл қыздар да қолдап қуаттады. Кейіннен көпшілігін ата-анасы қайта алып кетсе, енді бірін перзентке зар болып жүрген жандар өздеріне бала етіп алды. Қазіргі кезде Арнұрда тәрбиеленген 4 қыз бойжетті, алды айым шаңырақ көтеріп отбасылы болды. Айша мен Гүлнар жоғары оқу орнына студент болса, Зияш қаладағы медициналық кабинеттің білдей бір қызметкері. Ысқақ ата әрдайым ол қыздарына немерелеріне өмірден алған өнегелі істерін үлгі етіп айтып отырады. Қыздарға қырық үйден тыю деген ұстанымды ұстанған қария олардың тәрбиесіне қатты қарайды, әрі үнемі қадағалап отырады. Бұл үйде ыдыс-аяқ сыңғыры естілмейді, барлығында отбасы мүшелері сыйластықпен шешеді. Қыздардың арасында кикілжің жоқ. Қолы босағаны кезгеген үй шаруасын атқара береді. Күнделіктері де кілең бестік бағаға толы. Осыдан бір 20 жыл бұрын созылған сым. Сырттан адамдар келгенде, мынаның бәрі магазинде тұрғандай ғой дейтін. Жаялықтар, палзонка дейміз ғой, солардың барлығы сол жерде жайылып тұратын. Біреуін жайып жинап алса, апаң екіншісін жайып қояды. Екіншісін жинап алса, үшіншісін жайып қояды. Ол кезде стерильді мынандай жуатын, кір жуатын мәшине жоқ, бәрін қолмен жуады. Жарық сөнген кез, жылу сөнген кез, барлығын үйде анау орыстар буржуйка дейді ғой, буржуйка қойып, соған суды жылытып, соған сүтті жылытып беріп отыратынбыз. Біздің егеменді елімізге өз үлесін қосу керек деген. Сонда бірінші қосқан үлесім осы мынау балалар, бала тәрбиесіндегі. Өзімнің балаларым, мыналар, қазір солардың бәрінен 24 немерем бар, жаңа 4-10 қоссам 28 немере. Бұлардың бәрі өсіп өнеді, Құдай қаласа бәрі аман есен болса, шекке болмайды. Бұл қосқан бірінші үлесім деп ойлаймын. Екінші үлесім, өздеріңіз сықылды мынау не келеді, корреспонденттер келеді, кәсіпкер екенсіз деп. Иә, кәсіпкермін. Бұны не үшін бағып атсыз дейді ғой. Сонда менің беретін жауабым, мұны мен 80-демін.
79 дедім, 78 дедім, бастадым ғой енді. Не үшін басқарым? Әрбір отбасы бай болса, біздің мемлекетіміз бай. Кешегі ана бүгінгі әже атанып отырған Гүлжахан апа Арнұр балалар үйі ашылған тұста 8 бесікті қатар тербетіпті. Ана сүтін мейірлене тойып ішпеген тастанды сәбилер жан-жақтан жылағанда талай мәрте жүрегі ауырған. Түн ұйқысын төрт бөліп қыздарды жұбатқан сәттерін қазір жиі-жиі есіне алып отырады. Тамағын беріп кітаптарын түгелдеп, одан қалса шуламаңдар, киімдеріңді былғамаңдар, жақсы оқыңдар деп мектепке шығарып салу Гүлжахан Керімбайқызының күнделікті ісі. Бос уақытын киім тігу, ине сабақтау, тамақ істеу, бауырсақ пісіруді үйретеді. Кешкісін ең кішкентай немересіне ертегі аңыздарды айтып беріп, ұйықтатқанның өзін ғанибет санайды. Кішкентайлар бұзақтық жасап, атасынан рас қанғанда әжесіне арқа сүйейді. Немерелеріне ақылын айтып, келіне ата дәстүрін үйретіп, бір әулеттің алтын тұтқасына айналудың жолын көрсетіп, насихаттап отыру отбасындағы ата мен әженің күнделікті ісі. Ананың рөлі өте үлкен деп білем. Өйткені сол оттың басын үйтіп отыратын біз аналар, біз. Ол үйде тыныштық болу керек, ол үйде ауыз бірлік, ынтымақ болу керек. Ол үйде сол үйдің бала шағасының жағдайын жасап, атамыздың жағдайын жасап, сол барлық нәрсені істеп отыратын ана ғой. Ол болмаса болмайды ғой. Енді мынау қыз өсіріп атырмыз, ұл өсіріп атырмыз, олардың бәрі өте үлкен жауапкершілік. Солардың қасқабағына қарап, соларды жақсылап өсіріп, жетілдіріп, киіндіріп, сабағын оқытып, тамағын беріп, соның бәрі анаға жүктеледі деп ойлаймын. Ысқақ Тұрғанбайұлы жұбайы Гүлжаханмен 3 ұл 2 қызды өмірге алып келіп, тәрбиелеп өсірді, оқытты, үйлі жайлы етті. Қазіргі кезде отбасының ұл қыздары түрлі салаларда абыройлы еңбек етіп жатыр. Үлкен ұлы Арман өнертану ғылымының кандидаты, Нұржан Кентау көркем сурет мектебінің директоры, кенжесі Ержан халықтың мұң мұқтажын жоқтап, депутат болып қызмет атқаруда. Қыздар Шолпан ұлағатты ұстаз, мектепте бейнелеу пәнінің мұғалімі, ал Балжан болса астанада дәрігер. Әрі мейрам мереке сайын ұл қыздары қара шаңырақта бас қосып, жиналып отыру әдетке айналдырған. Ата-анамнан мен өте көп тәрбие алдым. Папам бізге көбіне білім жағынан қатты баулады, тәрбие жағынан баулады. Біз кішкентайымыздан папам бізді сурет мектебіне берді, музыка мектебіне берді. Әйтеуір неғұрлым көбіректеу білім алсын деп бізді көп осындай оқуға үйрете бастады. Ал анамнан мен өзім сыпайлықты, инабаттылықты, сосын тігін жағынан мамам өзі тігінмен айналысады, сол тігін жағынан мамамнан үйрендім. Біздің ата-аналарымыз бізге жақсы тәрбие берді негізі. Мынау папамыз оқысын деп бәріміз жоғары оқу бітіргенбіз. Бәріміз біліміз жоғары, соған ең бірінші себепкер болған әкеміз. Бізді кішкентай кезімізден оқып, музыкальный мектепке, сурет мектепке беріп, бәріміздің де музыкаға барғанбыз, музыка мектебіне. Содан кішкентай кезімізден біздің неге бейім екенімізді, соған қатты көңіл бөлді әкеміз. Үйдің келіні Гүлназ үлгі тұтар келінің бірі, таңертеңмен атасы мен енесіне сәлемін салып, қою шайын дайындап береді. Гүлназдың Жұмашевтер отбасына келін болып түскелі енесінен үйренгені көп. Тағылымы мол өнегелі істерді тек үйреніп қана қоймай, қайын сіңлеріне үйретіп жатыр. Атасын әкем, енесін анам деп атайтын Гүлназ ибалық пен ізеттілікке көп көңіл бөледі. Отбасындағы ұлттық салт-дәстүр, ата-баба құндылықтарына баса назар аударады. Соның бірі бала тәрбиесін, балабақшадан емес, бесіктен бастағанды құп көреді. Яғни тілімізді, дінімізді, әдет ғұрпымызды сақтау және оны ұрпағына үйрету жанұядан басталатын жақсы біледі. Әрі өмірлік тәжірибесінде қолданады. Отбасының тіршілігін дөңгелетіп әкетіп жүрген ақылына көркісай іскет келін құрақ-құрап ойы ояды. Қазақ келіні тән ұяңдығы, шеберлігі ата енесінің де көңілінен шығады. Отбасы мүшелері болса, келін ұрпақтың жалғастырушысы ғана емес, әулеттің ырысы, құт берекесі, ұлт болашағының ұйтқысы деп біледі. Мен енді осы әулетке келгеніме қуанамын. Бұл кісілерден көп тәлім тәрбие алдым. Жақсы жақтарын бойыма сіңдірген қасиеттері көп.
мақтан тұтамын. Апамыздың, атамыздың жаңағы бала тәрбиелеу жағында қасиеті көп. Енді ол кісілерден бойыма алған қасиеттерін өзімнің бала шағама беруге дайынмын. Бұл өнегелі отбасының әр мүшесінің өзіндік ерекшеліктері бар өнерлі отбасы. Қазіргі кезде елімізде кәсіпкерлік саласына үлкен қолдау көрсетіліп отыр. Бір салалы шағын қалалар дамыту бағдарламасына енген Кентау қаласында кәсіпкерлік саласы үлкен қарқынмен дамып келеді. Ысқақ Тұрғанбайұлы да қартайдым деп қарап отырған жоқ. 2-3 жылдан бері қоян шаруашылығымен айналысуды жөн деп санап тәуекелге бел буды. Оған қарағанда оңай, шаршамайсың жақсы қайта. Оңай жұмыстары. Осыны жалғастырып фермаға айналдырдым. Атаның сөзі алғашқыда 5 қоян сатып алдым. Оныма отбасымды қарсы болған жоқ. Содан әрі қоянға арнайы ұя жасатып, жеп шөбін дайындадым. Қоян шаруашылығын өркендетпекші болған маған ұлдарым мен немерелерім көмектесе бастады. Немерем Нұржігіт Шумаш қазір фермада бас фермер болып жұмыс жасап жатыр. Бұл істі қолға алғаннан кейін арада 1 жыл уақыт өтті. 5 қоянан бастаған шаруам қазіргі кезде өркендеп келеді. Яғни 1 жылда 200 қоянға жетті. Оның көпшілігін үйде сойып та жедік. Немерелерім қоян терісін илеуді үйренді. Қазір иленген терілерді жинап жатырмыз. Келінім тігінші мамандығын меңгерді. Алдағы уақытта тігін цехын ашып, қоян терісінен түрлі бұйымдар тігеміз. Жайдары жұп 24 немеренің сүйікті атасы мен әжесі атанып отыр. Отандасқандарына 50 жыл толған ата мен апа осыған дейін бір-бірінің көңіліне келер сөз айтпапты. Яғни шешеден боқтау арнамызға тиер сөз айту секілді шаңырақтың берекесін қашыратын жағдайлар бұл отбасына жатқылық. Бүгінгі күні Ысқақ ата Кентау қаласының құрметті азаматы болса, Гүлжахан апа күміс алқаның иегері. Сондай-ақ өткен жылы отбасына жетім балаларға көрсеткен қамқорлығы үшін номинациясы бойынша Алтын жүрек 2012 сыйлығы берілді. Жуырда облыстық мерейлі отбасы байқауынан Жұмаштер отбасы 2-ші орында жеңіп алды. Бұл да Алтын жүректі отбасының мерейін асырды. Жалпы Жұмаштардың игілікті істері тек кентаулықтарға ғана емес, Қазақстан халқына үлгі десек қателеспеген болар едік.